Жас сарбаздардың сайысы саптық жүріспен пәрмендерді, бұлжытпай орындап шығудан бастау алды. Олар бүгінге дейін жинаған әскери білімдерін көпшілік назарына ұсынды. Бірі оқ шашудан шеберлік танытса, енді бірі автоматты жинаудағы жылдамдығымен көзге түсті. Айдана Садыр номері 25-ші жалпы орта мектебінің жас сарбаз мамандандырылған әскери сыныбының тәрбиеленушісі. Ол әскери мектеп отансүйгіштікке үйретеді дейді. Жаны нәзік болса да болашақта әскери шенді қызметкер болуды армандайды. Мен оқ шаштым. Біз оқты бірінші мәрте шашқаннан кейін маған кішкене қиындау болды, бірақ сонда да үйрендік. Мен осы елімді қорғаймын деп ант етемін. Жас сарбаз мектебінің тәрбиеленушілері 7-ші және 11-ші сынып оқушылары, олар негізгі пәннен кейін әскери дағдыларды үйренеді. Мектеп бітіргеннен кейін аттестатына жас сарбаз сыныбын бітіргені жайлы сертификатта қосымшаланады екен. Бұл өз кезегінде оқушылардың болашақта әскери салаға барғысы келсе өз септігін тигізеді дейді жас сарбаздар сыныбының жетекшісі. Біз өзіміз жолдастық кездесу ретінде 66-шы мектепті, 17-ші мектепті, 25-ші мектеп және 31-ші мектептің 2 команда, 5 команда қойып жарыс өткізіп жатырмыз. Бұған дейін де өткізгеніміз Бауыржан Момышұлы атамыздың туған күнін атап өттік. Жас сарбаздар құрылған елбасымыздың жарлығы бойынша құрылды ғой, қазір барлық Қазақстан бойынша. Соның ішінде біздің мектеп осымен 2-ші жас сарбаз сыныбы ашылды бізде, 8-ші, 7-ші. Айта өтейік, Валентина Терешкова атындағы нөмірі 31-ші жалпы орта мектебіндегі жас сарбаз сыныбында дәріс алушылардың саны 50-ге жуық. Барлығы дерлік әскери қызметкер болуды мақсат еткен. Нұрлан Пайызов, Антон Семенов, Нұрланбек Саитов, Нар-Ньюс.